Шымкентте барлығы 27 000 гектар алқапта ауыл шаруашылығы өнім өндіріледі. Оның 47 гектары Қанат Түліповке тиесілі. Ол 6 гектар алқапта орам жапырақ көшетін ерсе көктемде егіп қойған. Ал енді бұлай күн суы берсе, еңбегі еш кетеме деп ойымдайды. Сондықтан диқандар қазір егін алқабын сақтап қалу үшін түрлі амал айлаға көшкен. Мына капуста, пекинский капуста. Мына ауа райы бұзылғаннан мына су қойып отырмыз. Сәл болса да жылылық сақтайды. Мынау үсті жабылған материалымыз ультрасин. Ол жетпегеннен кейін мынаны су ашып, сәл болса да жылылық береді, тастайды. Ал шаруашылыққа тиесілі қалған алқапқа дәнді дақыл себіліп, мал азығы егілген. Өйткені жерінің көп бөлігі ашық алаңқайда орналасқан, сондықтан диқанға суда аса қажет етпейтін ауыл шаруашылығы өнімін еккен тиімді. Оған қоса арықтар көкөніс көшетіне қарағанда анағұрлым арзан. Бір гектарға 230 кило себем күздің күні. Биыл құда қаласа бір гектардан 40 центнер алам ба деп молжалдап жатырмын. Дайын өнім өзім мал азығыма жинаймын. Өзімнің қалғанын сатамын. Обыш сәл дүниелеу қымбаттау болып қалды. Ұрықтарым бәрі қымбат болып кетті қазір. Бидайлардың дән дақылдар бұлар арзандау сәл болса да. Осыны егіп жатыр қазір диқанның барлығы. Биыл 3-ші мегаполисте 87 000 тоннадан астам ауыл шаруашылығы өнімін өндіру жоспарланып отыр. Қазір көктемгі егіс науқаны қарқын алды. Ал сала жауаптылары шаруалардың ісі тұралап қалмас үшін суды аз қажет ететін дәнді дақылдарды егуге кеңес береді. Себебі қаламызда су арналары жөндеуден өтіп жатыр. Қаланың көп шаруа қожалықтар дәнді дақылдарға басым беру себебі қазір біздің қаламыз мегаполис статусын алғаннан кейін көптеген жерлерді алынуға жатады, егер де мемлекет мұқтажына қажет болған жағдайда. Сондықтан қаламызда суармалы жерлердің азаюына байланысты дәнді дақылдар егу ыңғайлы болып отыр. Айта кетейік, шаһардағы шаруа қожалықтарын қолдауға қалалық бюджеттен 143 миллион теңге қаржы бөлінді. Қомақты қаражат минералды тыңайтқыштарды субсидиялап, тұқым шаруашылығын дамытуға жұмсалады. Әсел Мәлік, Александр Копейкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.